ақын жазушы Мағжан Жұмабаевтың туғанына 125 жыл толу мерейтойына орай қаламыздағы Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектебінде ақынға арналған ескерткіш орнатылып салтанатты ашылу рәсімі болып өтті. Дау тұлғаның шығармашылығына арнайы көрме ұйымдастырылған. Онда мектеп оқушыларының жеткен жетістіктерімен қоса оқушылардың өз қолымен жасаған домбыра, қобыз, ою-өрнектің түрлері, тағы басқа жұмыстар қойылған. Жиналған көпшіліктің көңілінен шыққан көрмені ұйымдастырып, тарихты қайта жаңғыртуда ерекше серпінділік берген. Мектеп ұжымы салтанатты шараға келген қонақтарды арнайы қарсы алды. Осы келген қонақтарымызға, Нәби Еркінұлы бастаған қонақтарымызға, ағаларымызға шынында өте үлкен алғысымызды айтамыз. Осындай білім ордасына мінекей үлкен ескерткіш орнатып, мінекей халықты, жалпы барша халықты қуантып отыр. Бұл біздің ұлтымыздың руханиятына қосқан үлкен үлесі деп біз санаймыз. Жалпы өздеріңіз жақсы білесіздер, елбасының болашаққа бағдар, қайта жаңғыру, сол бойынша мінекей рухани жаңғыру бойынша сол бағдарлама, мақалада бағдарлама бар, ол туған жерге тағзым, туған жер деген бағдарлама. Мінекей соның аясында осы істеліп жатқан дүние, әрбір азамат өзінің туған жеріне тағзым етіп, игі істерге мұрындық болуы тиіс. Сондықтан да осы мінекей үлкен үлгі болып отыр деп айтсам қателеспеген болар едім. Сондықтан да мінекей тағы алғысымызды айтамыз. Өйткені бұл керек дүние. Өйткені біздер осы өскелең ұрпаққа осылай өзіміздің тарихымызды, тарихи тұлғаларды танытпасақ, батырларымызды танытпасақ, онда біз болашағымызға балта шапқанмен бірдей болар еді. Сондықтан да тағы да мінекей барша осындай ағаларымызға мінекей осындай үлкен көлемде қомақты қаржы жұмсап, осындай мінекей үлкен ескерткіш орнатқанына тағы да алғысымызды айтамыз. Өздеріңіз жақсы білесіздер, Түркістан қаласы биыл түркі әлемінің мәдени астанасы отыр. Соған лайықты бір үлкен, осы жайтқан айтып кеткендей, рухани жаңғырудың бір бастауы деп айтсақ ешқандай да кемшілік емес. Сондықтан да алдағы уақытта осындай мінекей үлкен жобалар іске асу керек. Мінекей жайтқан түркі әлемінің мәдени астанасында, Түркістан қаласында қаншама жоба іске асқан жағдайы бар. Ол нақтылап айтатын болсам 78 жоба Түркістан қаласында осындай іске асты. Сондықтан да мінекей Нәби Еркінұлы бастаған осындай тұлғалы еліміздің арқа сүйейтін азаматтарының осындай игілікті іс жасағаны үшін тағы да алғысымды айтамын. Мағжан газетінің редакторы Жарасбай Сүлейменов өз сөзінде бүгінгі жиында Мағжанның өмірі мен шығармашылығы жайлы кең толғап сөз қозғаудың өзі артық деп ойлаймын. Өйткені осындай шаңырақты ұстап отырғаннан кейін, осындай киелі шаңырақты оқып жатқаннан кейін сіздер Мағжан сияқты алаштың арысының өмірі мен шығармашылық қызметін жақсы біледі деген ойда екенін айтты. Сонымен қатар Мағжан ғұмыры тағылымды. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру, тұлғалар тағылымынан жас өркенді тәрбиелеуде тиімді пайдалану қажеттілігі нақты айтылғанын жеткізді. Киелі Түркістанның төрінде Мағжан ескерткішінің биікке самғауы бұл үлкен құбылыс, үлкен оқиға. Соған жүрегіміз дүрсілдеп қуанып тұрмыз. Сіздерге мыңда бір рахмет. Оқырмандарының сан буынының жүрегін жаулаған таңғышықтай тұнық Мағжанның жауқар жырларының қуаты неде, қайнары қайда дегенде менің ойыма Мағжанның маздаған халқына, еліне деген махаббатында деген сөздер оралады. Мағжан шын мәнінде елім деп туған, елім жерім ұлтым деп еңіреп өткен айтулы азамат. Мағжан өзінің әғі түскен жұлдыздай қысқа ғұмырында халқына адал қызмет етіп, артына өшпес із қалдырды. Артына үлкен мұра қалдырды. Біз Мағжанды оқып көзіміз ашылды. Біздің ең алғаш оқыған ақынымыз Мағжан болды. Ол бізді поэзияның ақ жолымен жүруге септігін тигізген. Таза, мөлдір бұлақтың суындай сылдырлаған келісті жырларды өмірге әкелуге Мағжан септігін тигізді дейді ақын жазушы Маралтай Ыбыраев. Мағжанның ерекшелігі ол түркі әлемін, түркі дүниесін жырлаған. Анау көк түріктер дәуіріндегі арман ансарларды әдебиетке алып келген, руханият көгін алып шыққан ақын ретінде құнды деп айтуға болады. Бұл салада елбасының да бір айтқан сөзі болады тұрған,
на түркі әлемінің бірлігі тірлігі туралы біздің көкейіміздегі жүрегіміздің түкпіріндегі жатқан ол армандар аңсарлар мен бір өлең оқығым келіп тұр тұлпарға мінген ұлы даланың қарпан мінезді ұлы боламын жауларым семсер сілтеген сәтте қиылған талай гүлім қарағым тереңдік беткен әжіміңдеме бүгінгі қарап қажыдым неге сұңқарлар анау торайға түсіп естілмей кетті қазыны көлде бір ғажап рух ғарыштан келіп дұшпан мен бабам алысқан дедік сүйемдей жерге сүйегін берген арыстар туып намыстан өліп Мағжанның 1937-1938 жылдардағы зұлматта қандай азап көріп, бүкіл үрім бұтағымен құдалауға түсіп, Мағжанның туысымыз деп айтуға дейін жасыратын жағдайға барған кездер болды. Ұлы ақында сонда да ешкім сындыра алған жоқ. Осы тұрғыда заң ғылымдарының докторы Бекет Тұрғараев сөз толғады. Айта кетейік, Бекет Тұрғараев білім ордасына 200 кітап бір компьютер тарту етті. Сонымен қатар Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігі Мағжан ақынның жыр жинағымен қоса бір компьютерлік сыныпты сыйға тартты. Түркістан екі дүние есеу ғой, Түркістан ер түріктің бесеу ғой деген осы екі ауыз сөзінің құдіретінің арқасында мына біздің туысқан түрік мемлекеті алып барып Анкараның ортасында үлкен паркке оның осындай тұлғалы ескерткішін қойды. Осының бәрін естіп көріп біліп жүріп жаңа жарасбай айтқандай солтүстікте қызмет етіп ұлылардың елінде қызмет еттік деп айтуға менің толық хақым бар. Солтүстікте туған азаматтың көбі ұлы азаматтар қазақ халқының маңдайына біткен асылдары болды. Кешегі айтып отырған Қожаберген, Ғабит, Сәбит, Мағжан, Ақан Сері, бүкіл Ыбырай, Шал ақын айта берсек осындай қазақтың ұлыларының көбінің отаны сол Қызылжар өңірі. Міне сол өлкеде туып, бұрын Бұлайып ауданы болып еді, кеше өзі ақталып шыққаннан кейін сол ауданның атын Мағжан Жұмабаев деп қойды атын. Сол Мағжан Жұмабаев ауданында кеше облыс әкімі болды, сенатор болған Серік Біләлі тұңғыш рет Мағжанға ескерткіш сол Мағжан ауданында қойылды. Сонда мен де қатысып тұрдым. Осындай дүйім халық тұрғанда Мағжанның памятін ашып тұрғанда иығына келіп құс келіп қонды. Сонша халықтан үрікпей қорықпай құс келіп қонды. Біз соған ырым жасап халық сондай тебіреніспен еске алды. Ал онан кейін Қызылжарда Мағжан алаңы ашылғанда Мағжанның осындай ескерткішін қойғанда иығына сол құсты қоса қондырды. Бұл деген сөз Мағжанның мәңгілік қазақ даласында ұшып жүретін ұлы тұлға екендігін көрсеткендігі белгісі болды. Біз енді Мағжанды дәріптегенде бұны оқыған ел жұрт өзі де біледі, шығармаларының құдіреттілігін біледі. Сонау заманның өзінде де кешегі енді келмеске кеттік деуге болатын кеңес заманында да осы біздің ұлы батырларымызды, ұлы ақындарымызды жырлағанда кешегі өткен хан сұлтандарымызда қорықпай астырлап айтса да ашық айтса да осы Мағжан жырлаған. Соны барлығының әсері болар, Мағжанның дүниеден ерте өтуіне, кешегі репрессияға түсуіне себепкер болды. Ол деген сөз отанын, халқын, халқын басқарған қаһармандарын еш уақытта да басым кетеді деп қорықпай жырлаған нағыз батыр ақынның өзі осы. Кенен Сары туралы жырлаған жырлары бар, басқалары бар. Сондықтан да Мағжан ұлтымыздың ұлы ақыны. Сондықтан Мағжанды ұлықтау әрбір қазақ перзентінің әдебиетке, руханиятқа жаны жақын адамның өзінің перзенттік парызымыз десе болады. Мұхтар Әуезовтің өзі айтқандай, ерекше болмысы бөлек, ойлы ақынға арналған ескерткішті жиылған зиялы қауым өкілдері салтанатты түрде ашып, құрмет гүл шоқтары қойылды. Біз бүгін үлкен шараның куәсі болып отырмыз. Мына қасиетті Түркістанның төрінде Мағжанның ескерткіші қойылды. Өзінің есімімен аталатын мектептің алдына қойылуы да бұл үлкен бір жарасымсыз болып отыр. Осы шараға қатысып, кәдімгідей көңіліміз көтеріліп, арнайы сол қасиетті Қызылжардың топырағынан келдік. Мағжан енді қазақтың ұлы ақыны. Ол Мағжанның шығармашылығын енді еліміз қазір біліп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында да Мағжанды таныту, Мағжанды ұлықтау бағытында көптеген істер атқарылды. Ол кісінің атында аудан бар, колледж бар, ескерткіштері қойылды, көшелерге аты берілді.
кітаптары шығып жатыр. 10 жылдан бері сол мағжан журналы шығып жатыр, республикаға тарайды. Ал бүгінгі шараның ерекше маңызы бар. Бұл елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру деп аталатын мақаласының нақты жүзеге асырылуының бір көрінісі деп бағалаймын мен өзім. Осындай істерден көрінуге тиіс. Және осы ескерткішті қойып отырған азаматтар біздің Қазақстанның түкпір-түкпірінде қызмет етіп жүрген азаматтар. Солар міне басы бірігіп осындай қасиетті жерге мағжанның ескерткішін қойып отыр. Бұл да өте бір қуанарлық құбылыс. Жалпы біз бүгінгі ұрпақты тәрбиелеуде мағжан сияқты тұлғалардың тағылымын тиімді пайдалануымыз керек. Солардың үлгісінде тәрбиелеуіміз керек. Мағжан сияқты елді сүйетін, ұлтын сүйетін азаматтарды тәрбиелейміз десек, мағжанның шығармашылығына ден қойып, мағжанның бүкіл алтын қалдырған мұрасын осы ұрпақтың бойына сіңіруіміз керек, санасына сіңіруіміз керек. Ұрпақ мағжанды біліп өссе, ертең елін сүйетін болады, халқын сүйетін болады, еліне, халқына, болашаққа адал қызмет етеді. Алла жасса, шырағың ұзақ жанар деген мағжан ақынның сөзі бар. Сол шырағының бүгін жанып тұрғанының куәсіміз. Ғасырлар өтіп жатса да ортамызда парасат биігінде, ақындық биігінде ұлтымыздың рухани мақтанышы ретінде мәңгі жадымызда сақталмақ. Маржан Бекжігітқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.